Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін мен бұл видеомда сіздермен қызыл мақпал тортының рецептімен бөлісемін. Бұл торт көп сұранысқа ие әрі сәнді торттардың бірі. Және өздеріңіз-ақ бұл тортты үйде дайындасаңыздар болады. Міне, осындай болып шығады. Ең алдымен құрғақ ингредиенттерімізді араластырып аламыз. Ол үшін ұнға қопсытқышымызды және какаомызды қосып араластырып қоямыз. Бұл құрғақ ингредиенттерімізді біз ең соңынан қосатын боламыз. Сол себептен бір шетке қойып қоямыз араластырып. Енді айранымызға гелевый красителімізді араластырамыз. Осылай шай қасықты толтырмай салыңыздар. Міне, осындай түс шығады. Енді үстіне сұйық майымызды құйып, тағы да араластырып қоямыз. Енді бөлек ыдысымызда жұмыртқамыз бен шекерімізді жақсылап миксерлейтін боламыз. Ыдысымыз міндетті түрде құрғақ болуы қажет. Сонда біздің жұмыртқаларымыз жақсы көпіршиді. Бұған менде кем дегенде 5 минут кетеді. Енді сіздердің миксерлеріңіздің жылдамдығына қарай 7-8 минут кетуі де мүмкін. 3-4 есе көбейіп, осындай аппақ болуы қажет. Осындай үлпілдек болып шығады. Енді үстіне красителіміз қосылған айранымызды құямыз. Тағы да бір келкі етіп миксерлейміз. Біздің массамыз ашық қызғылт түсті болады. Оған сіздер тағы да краситель қосып жүрмеңіздер. Бұл біздің ұнымыздың арасындағы какао қосылғаннан кейін қорждарымыздың түсі қып-қызыл болып пісетін болады. Енді ұнымыздың жарты бөлігін салып, електен өткіземіз. Міне, електің көмегімен осылай қосып алыңыздар. Астынан үстіне қарай осылай жаймен араластырып аламыз. Енді қалған ұнымызды қосып, тағы да араластырамыз. Ұнды осылай екі бөлікке бөліп қоссаңыздар, корждарымыз пышный болып шығады. Және жұмыртқалы массамызда, тестамызда түсіп кетпейді. Әдемі көтерілетін болады. Міне, жақсылап араластырып алдық. Енді бұны 3 бөлікке бөліп, пергамент төселген табада пісіріп аламыз. 180 градуста 20-25 минут пісіреміз. Оған дейін кремімізге кірісеміз. Салқын сливкиге осындай сахарный пудрамызды сеуіп, миксермен араластырамыз. Сливкиіміз кішкене қоюлана бастағанда, үстіне творожный сырымызды салып, тағы да миксерлейміз. Міне, сливкиіменің толық қоюланған жоқ. Осындай кезде қосып аламыз творожный сырымызды. Енді қою масса болғанша араластырамыз. Міне, осындай қою болып шығады креміміз. Корждарым шеттерінен бірдетіп кесіп алдым. Енді тортымызды жинаймыз. Дәл видеода көрсетілгендей жинап алыңыздар. Осы рецепт бойынша жасайтын болсаңыздар, корждарымыздың
холодильникке қойып, жаңағы крем сіңуінің қажеті жоқ. Оны тортты жинай салысымен кесіп жей беруге болады. Өйткені корждары өте жұмсақ болып шығады. Және арасына қосып жатқан креміміз де сондай нәзік кремдердің бірі. Міне 3-ші коржымды қойып алдым. Енді сыртын толық креммен жабамыз. Мен бетін осылай бір тегістеп аламын. Міне мен алдын ала шетіндегі корждарымны үгітіп қойған болатынмын. Осыны сеуіп, әсемдеп шығамын. Сіздер өз қалауларыңызбен әсемдесеңіздер болады. Міне, енді шеттеріне гүл жасап шығамыз. Бұндай әсемдеумен мерекелік сыйлықтарға апарсаңыздар да болады. Міне енді үстіне құлпынайларымды қойып шығамын. Міне осындай әдемі торт шығады бізде. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте оңай. Міне, бізде осында шедевр шықты. Егер сіздерге видео ұнаған болса, рецепт ұнаған болса, лайк қойып, тіркеліп кетіңіздер.